ойнаған болатын. Алфа тобында Қырғызстан, Тәжікстан, Ресей, Өзбекстан жастары, жасөспірімдері, яғни нақтырақ айтатын болсақ, топ депті. Бүгін осыдан бірер сағат бұрын ғана Өзбекстан және Қазақстан құрамалары арасындағы 3-ші орын үшін болған тартыс аяқталған. Қазір мына бір шабуылдан кейін ойымызды аяқтайық. Грузия құрамасының тамаша шабуылы, айбалаңда Ресей құрамасының және қақпаға бағытталған соққы, гол! Алғашқы голға куә болып отырмыз. Грузия құрамасы бұл ойындағы есепті ашып үлгерді. Өте тамаша сол қанатпен. Мінекей өтіп барып, бір өзі Ресей қорғаушыларын сан соқтырып кетті. Қазір бұл голдың авторында біз білетін боламыз. Мінекей 7-ші нөмірдегі Квича Кварацхелия, біз айтқан жалғыз шабуылшы Грузия құрамасы сапындағы, мінекей көрдіңіздер, 2-1 деп қорғаушыны алдап соқты. Индивидуальный проход Квича Кварацхелия, воспитанник от Тбилисского Динамо. Трех защитников сборной России он оставил неудел. Прорвался к воротам и пробил в дальнюю девятку. Грузия, 7-й номер. Никита Маша.